Алматы облысының Ескелді ауданы Қарабұлақ кентінде жаңа спорт кешен ашылды. 4300 шаршы метрлік орталықта жасөспірімдердің жаттығуымен қатар республикалық және халықаралық деңгейдегі жарыстарды өткізуге болады. Заманауи нысан президент жолдауындағы бұқаралық спортты дамыту тапсырмасы аясында салынып, ел игілігіне берілді. Жаңа спорт кешенде бір мезетте 100-ден аса жасөспірім жаттыға алады. Ғимараттың ашылғанына өзгелерден бұрын осы ауыл балалар қуанып жүр. Енді олар бұрынғыдай мектептерде емес, заманауи үлгідегі үлкен орталықта шынығады. Бұрынғы спорт школа кішкене ескіреу болатын, ойыр кішкене тарлау болатын. Мына жер болса үлкен кең жаттығу жасайтын манекендері де бар. Осы спорт кешенінде жаттығып үлкен-үлкен жарыстарды ұтуға тырысамыз, топ жаратын боламыз. Ғимаратта бокс пен күрес түрлеріне және командалық ойындарға арналған әмбебап зал бар. Сонымен қатар спортшылар мен жаттықтырушыларға арналған бөлмелер, жуынатын, тынығатын орындар қарастырылған. Байрақты бәсекелерден бөлек алқалы жиын өткізіп, мәжіліс құруға болады. Спорт залдары бәрі балаларға арналып салынған, өте жақсы, керемет. Бәрі стандартты. Мен ойлаймын, бұрын бұндай жағдайлар болмаған, біздің кезімізде осындай тапшылық болған залдарда. Соның кезінде де қаншама олимпиада чемпиондары, әлем чемпиондары шықты. Енді ойлаймын, болашақта бізден де асатын олимпиада чемпиондары көп болады деп. Кешенің ашылуымен 20 жаттықтырушы жұмысқа алынады. Соның есебінен аудан орталығында тұрақты түрде спортпен шұғылданатын жасөспірімдер саны 1000-нан 2 есеге артпақ. Күндіз оқушылар жаттықса, кешқұрым үлкендерде бой жазады. Бұл облыста ашылған осындай 10-шы нысан. Президентіміздің жолдауында айтылған өңірлердегі дене шынықтыру сауықтыру кешендерін салу және бұқаралық спортты дамыту, спорт кешендері жаңағы жасөспірім балалар мен қыздарға, халықтарға тегін түрде қолданысқа берілсін деген жолдауда айтылған тапсырмалар біздің Алматы облысында өте жақсы қарқынды дамып келе жатыр деп айтуға болады. Келесі жылға бізде тағы да осындай 6 дене шынықтыру сауықтыру кешені және 7-ші бізде үлкен олимпиадалық стандартқа сай Талдықорған қаламызда орталық жүзу бассейні қолданысқа беріледі деп жоспарланып отыр. Ауыл ел бесігі бағдарламасы мен облыстағы аудан орталықтарында ғана емес, әрі ауылдарда да бұқаралық спортты дамыту жоспарланған. Осы мақсатта халық тығыз қоныстанған елді мекендерде де кіші спорт кешендерін салу қолға алынбақ. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан.